Бейджин дайдларынан уйгур вэ башқа мусульманлағы юргіз ваткан сиясетлер сэплик, Хытай білен Американың арсады 100 бер ваткан жедейчілік, Бірлешкен дөлетлер тешкілаты ғышкен айды. Ерлі қалықларының хоқуқларыны қоғдаш мұнбірі әзаларыны бәлгілайдыған сайламдың бұрын, сөз қылған Америкалық дипломат Кортни Немуф уйғырлаға қылыныватқан зұлымның Бейджанның бұл мұнбірге қатнышыш яке қатнашмастықырыки бәлгілігіче амыл бұлышы керекілкен әйтті. Немуф 1 миллиондан артық уйғыр, қазақ, қырғыз ә башқа мұсылманларының лагерлада тұтылышы, мәжбүрі әмгекке селініші вә қиын қыстаққа ұшырши Американы қаттық әнішіге селеватыды деді. Ва әзаладын сайламда бұл нұқтыны нәзірге ілішіні тіләп қылды. Оның сөздерге ғазәпленген Қытай вәкелдері мұнбәрге чықып, Немуфны Қытай әқіде қата мәлімат беріш білін әйпілді. Шарқы Түркістанда халықның дини вә милли кемлікіні йоқтыш сиясыны дамлаштыру ватқан Қытай, түрік вә ислам дүниясына паравасызлығы вә мәрхәмәсізлікеден пихаму жасаретлініп, пәскешлік қылмақта. Уйгур нет торнинг хабар қилишча, Шарқи Туркистоннинг муҳим тарихий марказларидан бири бўлган Хотан вилоятининг Гума ноҳиясида доирлар коллектив муросими ўтказиб, уйгур қизларини Хитойлар билан мажбурий той қилғизган. Хитой таратқуларининг хабарида бу коллектив той муросимининг жушқин бир кайфиятда ўтказилганлиги ҳамда бунинг миллатлар иттифоқлиги ва дўстликнинг бир намоянчиси эканлигини илгари сурилган. Америка билан Хитой арасында сауда саласында сүркүлүш жүз берип аткан бир пайтта, Америка Аван палатасы Тайваньны коллайдыган бир канун лоиясыны макулдады. Бул карарнын макулданышы Хитойнун нааразылыгын козгоду. Аваз беришке катнашкан 414 нафар парламент азасынын коллашыгы эришкен бул карарда Американын Тайваньга берген ахтынамаларын даамлаштырышы чакыры кылынган. 1949-жылы Компартия Хытай Халық Жумхуриетінің құрғанлықыны илан қылғаннан кейін, милләтчі Гоминдан Тайваньге чекініп, өз хакимиетін құрған еді. Бейджин болса, Тайваньны өзінің мәмүри тәвәлікідегі бір өлке деп қарайды. Тайваньда Хытай вә оның алахиде мәмүри районлары болған Хонконг вә Аумин білән мәхби хәмкарлышыш, дөлетке қиянат қылыш жинайеті дайырсыге кіргізілді. Тайвань Мәркізі агентлығының хабар қылышча, Тайвань Канун мәхкемесі вәтәнге қиянат қылыш жинайетінің инықлымысыдеке, дүшмен дөлетлер білән мәхби хәмкарлышыш деген ихбады дайырсыге Хытай білән Хонконг вә Ауминнымы кіргізді. Тайваньдагы Хытай Жумхуриети асасый канунда Хытай чатал дөлти деп бекитилмеген болгачка, Хытай ва унун алахида мәмүри районлары düşмен дөлөт деп каралмайды. Өзгертиш киргизиш аркылы бу иниксизлик хал кылынып, бу хакта айыплашка жол ичилди. Исраил баш министри Биньямин Нетаньяху әттеген бу жерге келгиче Иранның ядро курулушун дамлаштырышны планлаганлыгын аңладым. Иранның ядро құралығы ерішіке ел қоймаймыз, бізіні өлтірмекче болғанла білен дамлық ұрыш қылымыз деді. Иранның қарардың кен Әңгілия, Франция, Испания, Росия вә Қытай бұ әқті баянат илан қылды. Америка болса, Иранға қарта ең имбарго юргізіш қарар алды.